Құрметті ұстаздар, сіздерді алда келе жатқан 5 қазан мерейлі мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. «Ұстазыңды құттықта» челлендж арқылы өзім білім алған Ақтан жырау негізгі мектебінің ұстаздар қауымына ыстық лебізімді білдіргім келеді. Ең алғаш қолыма қалам ұстатып, әліппені жаттатқан Отарова Гүлдәурен Төлепқызына, жоғарғы сыныптарда сынып жетекшілік еткен Қошқарбай Үміт Сайынқызына және де өмірлік ұстазым Бекенова Аққұртқа Бекболатқызына зор денсаулық, мол бақыт және шығармашылық табыс тілеймін. Шәкірттеріңіздің жеткен жеңістерінің барлығы сіздердің берген білімдеріңіз бен тәрбиелеріңіздің арқасында. Және де осы челленджге барша достарымды ұстаздарымызға алғыс айтуға шақырамын. Құрметті Ақтан жырау негізгі мектебінің ұстаздары, сіздерді бүгінгі келіп жеткен Ұстаздар мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға амандық тілеймін. Жұмыста жемісті болыңыздар. Сіздерден шыққан әрбір түлек иесі биік белестерді бағындырып жүре берсін. Сіздерді құттықтаушы Ақтөбе жоғары гуманитарлық колледжінің дене тәрбиесі және спорт мамандығының арнайы пән оқытушысы Шаңдыбай Әлішер Сәндібекұлы. Мен, Ақтан жырау негізгі мектебінің түлегі Жетпісова Ақбота Ғалиасқарқызы, қазіргі таңда Ақтөбе қаласындағы нөмірі бірінші орта мектебінде қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша сабақ беремін. Өзім білім алған Ақтан жырау негізгі мектебіндегі Абишева Анаргүл апай бастаған барша өзіме білім берген ұстаздарымды мерекелерімен шын жүректен құттықтаймын. Дендеріңізге саулық, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Өзімнің ұстаздық жолымды бастағаннан бері өзіме білім берген барша ұстаздың қадірін түсіндім. Барлықтарыңызға көп көп рахмет. Елімізде 5 қазан Ұстаздар мерекесіне орай Оқу ағарту министрлігі «Ұстазыңды құттықта» атты челленджін жариялаған болатын. Осы мүмкіндікті пайдалана отыра, өзім тәлім алған Ақтан жырау негізгі мектебінің ұстаздарын келіп жеткен кәсіби мерекемен шын жүректен құттықтаймын. 5-9 сынып аралығында маған сынып жетекшілік еткен Романқұлова Қамажай апайға және де алғаш білім нәрімен сусындатқан Сатаева Тілектес және алгебра мен геометрия пәнінен тәлім берген мектеп директоры Абишева Анаргүл апайға ерекше алғыс білдіргім келеді. Осы күнге дейін жеткен әрбір жетістігіміз бен жеңісіміз сіздердің арқаларыңыз. Алдағы уақытта сіздерге тек зор денсаулық, мол байлық және қажымас қайрат тілеймін.